Алып адам. Алып техниканы тек қана алып адамдар жүргізеді деп ойлайтынмын. Ауылдағы мен көрген алып техника К-700 бен К-700 комбайн еді. Сәрсенғали ақам сол алып адамның бірі. Көрші тұрдық. Мамасы Меңзипа апам мен жолдасы Ырысқаным апа тап-таза бір әулеттің ер азаматтарына қалтықсыз қызмет еткен жандар болып еді. Ырысқаным апа жылда бала көтеріп ауданға үмітпен кетіп, кебінге ораған шақалағын қолына ұстап келетін. Жалғыз баласы Сағынғалиға дейін де, кейін де біраз жайтты бастарынан өткізді. Ырымның бәрін де жасады. Тіпті үкіде асырады. Бірақ Алладан күштімісің деген сол жалғыз тұяқты бергеніне мың шүкіршілік қылдау. Біздің балалығымыз сол үйде өтті. Ержан, Бекжан, Ерлан, Медет, мен, Жәтөк бәріміз сол үйге таңда барамыз, кешкі тамағымызды Сәкөнмен бірге ішіп, ұйықтауға үйімізге кетеміз. Мақсат сол, Сәкөн көз алдарында, үйдің ауласында ойнауы керек. Меңзипа апам мен Ырысқаным апам біздің бар жағдайымызды жасайды. Тамақтың тәттісі біздің алдымызда. Екеуі де бір жайма шуақ жандар болды. Келін мен ене болып бір-біріне теріс қарағандарын, немесе үйге келіп әйелдермен әңгіме арасында бірін-бірі әңгімелегендерін естімедім. Бірін-бірі қолдап, толтырып отыратын жарықтықтар. Кеште жұмыстан келген Сәрсенғали ақам бәрімізді К-700-ға тиеп алып, ауылды бір айналдырып келетін. Алып техниканың ішінде селкілдеп билеп келе жатамыз техниканың жүрісінен. Елдің бәріне ең биіктен қарап отырған сияқтымыз. Әне, кішкентай болып Файзолла ата қойдың алдынан шығып бара жатыр. Әне, кішкентай болып Құмар ақа поштадан келе жатыр. Әне, бәрі кішкентай. Сәрсенғали ақам ең мықты адам, өйткені ол ең мықты алып техниканы жүргізіп келеді. Қойыңдар шаршап тұрым демейді. Біздер мәзбіз, ең бақытты балалармыз. Бәрімізді Меңзипа апам мен Ырысқаным апам күтіп алады. Улап-шулап ойынымызды жалғастырамыз. 3 үлкен кісі арқа-жарқа болып шайдың басында отырады. Солай өсірген Сәкөннің қызығын көре алмай алдымен анасы, артынан келіннің көп уайымдады ма, әжесі де келмес сапарға аттанды. Үйде 2 азамат қалды. Студент кезімде демалысқа ауылға бардым. Думаны тарқаған ауыл, техникадан түк жоқ, әркім өз күнін өзі көріп бастаған уақыт. Сәрсенғали ақама көрісейін деп үйіне соқтым. Мен білетін алып адам сүт машинасын тартып болып, құрт жасап отыр екен. Кейін Сәкөн үйленді, қаладан менің үйімді тауып алып, келініңіз болады деп таныстырып, шай ішіп, ағыл-тегіл әңгіме айтып, балалыққа саяхат жасап, жездесі батасын берді. Қазір көп балалы отбасы. Сәрсенғали ақам қастарында. Балалық шағымдағы ұмытылмайтын бейнелер мен бақытты сәттердің лентасы көз алдымнан өтіп жатыр. Біздің балалық шағымыздың әр сәтін бақытты өткізуімізге ұмытылмайтын сәттер сыйлаған қымбат жандар болды. Авторы және оқыған Нұрлыгүл Өтемісқызы.